Қасым Жомарт Тоқаев Қырғызстанның жаңадан сайланған президенті Садыр Жапаровпен телефон арқылы сөйлесті. Қазақстан президенті көрші ел басшысын сайлаудағы жеңісімен құттықтап, бауырлас елмен арадағы байланысты одан әрі дамытуға бейілді екенін жеткізді. Ал Садыр Жапаров қырғыз жұртын, қазақ жұртын үнемі қолдап келген қазақ халқына алғыс айтты. Әңгімелесу кезінде Қасым Жомарт Тоқаев қырғыз басшысын біздің елге ресми сапармен келуге шақырды. Садыр Жапаров бұл ұсынысты қабылдап, президент ретіндегі алғашқы сапарын Қазақстаннан бастайтынын айтты.